Құрметті көрермен, қайырлы таң. Хабар арнасына тікелей эфирдеміз. Дәл қазір біз денсаулық тақырыбын студияда көтереміз. Оның ішінде ағза трансплантациясы. Осы тақырып аясында көптеген сұрақтарымыз бар. Оларға жауап беруге келіп отырған қонақтарымызбен таныс болыңыздар. Мэлс Асықпаев, ұлттық ғылыми онкология орталығы ағза трансплантациялау секторының жетекшісі, хирург-трансплантолог. Және Арман Маралбай мырза, ұлттық ғылыми онкология орталығының хирург-трансплантологы. Қош келдіңіздер. Енді біз қазір қозғайын деп жатқан тақырып өзекті мәселенің бірі. Қателеспесем, қазіргі таңда трансплантацияға байланысты кезекте тұрған адамдардың саны 4000-ға жуықтап қалды. Айтыңыздар, жалпы жыл сайын не себепті бұл кезекте тұрған адамдардың саны өсіп келе жатыр? Енді бұл жерде қазіргі таңда осы трансплантация үйлестіру орталығының мәліметі бойынша кезекте 4000-ға жуық ағза ауыстыруға мұқтаж пациенттер кезекте тұр. Оның 3500-ға жуығы ол бүйрек трансплантациясына мұқтаж. Оның 200-ге жуығы бауыр трансплантациясы, 150-ге жуығы жүрек трансплантациясы, бағанағы және де өкпеменен комплекс жүрек трансплантациясы мұқтаж пациенттер. Бүйрек жетіспеушілігі ең көп көрсеткіш болып тұр ғой қазір. Ол дертке қазір жасарып бара жатыр деп дабыл қағып жатыр дәрігерлер. Оған алып келуші факторлар қандай бүйрек жетіспеушілігіне алып келіп соғатын? Бұл жерде бүйрек жетіспеушілігіне алып келетін факторлар, ол көбінесе бағанағы түрлер бар. Бағана туа пайда болған ақаулар, генетикалық ақаулар, жүре пайда болған ақаулар дейді. Яғни бұл жерде бағана зиянды әдеттердің өзі де бүйректің ақауларына алып келеді. Осы факторлар бағанағы шылым тарту, ішімдік ішу, бағанағы жүре пайда болған ақаулардың ішіне кіреді. Бағанағы аутоиммунды аурулар, оның бағана суық тию, жиі ангинаның болуы, осылардың барлығы бағана бүйректің ауытқуларына алып келеді. Және де ол дер кезінде емделмесе, яғни созылмалы түріне алып келген кезде ол толық қанда функциясы бұзылады. Яғни толық бүйрек жеткіліксізден алып келеді. Енді сонымен қатар бөлімше, егер донорлар табылмай жатырса, гемодиализ әдісімен емделуге болады екен, иә? Сонымен қатар гемодиализ жалпы ол 5 жылға дейді уақытты. Қаншалықты рас бұл? Бұл жерде, яғни бағана созылмалы бүйрек жеткіліксізде тіркелген кезде пациентке емнің екі түрі көрсеткіш болып табылады. Яғни бірінші гемодиализ, немесе перитониальный диализ дейді, немесе бағана бүйрек трансплантациясы. Бұл енді организмге байланысты. Қалай бағана диализ процедурасын организм қабылдай алады. Кейбір пациенттер болады, мысалға диализге жақсы қабылдап, жақсы шығатындар да болады. Көбісі бағанағы диализден кейін ауырып шығатындар болады. Сол себептен бағанағы диализ процедурасы ауыр болғаннан кейін диализ процедурасын көтер алмағандықтан көбісі трансплантацияға жүгінеді. Енді ол бағанағы туысқандары болса ғана. Яғни туысқандары болса, донор бір бүйрегін береді, трансплантация жасалынып, яғни бұл жерде күтудің қажеті жоқ. Яғни тексеру, медициналық тексеру және этикалық тексеруден өткеннен кейін трансплантацияға жүгіне береді. Ал енді донорлары жоқ кісілер, олар бағанағы мәйіттік трансплантация кезекке тұрады. Яғни күту парағында тұрады. Осы қазіргі таңда бағана 4000-ға жоқ кезекте тұр деген жатқан кісілер, ол кісілердің барлығы доноры жоқ кісілер, яғни мәйіттік трансплантацияға мұқтаж болып жатқан кісілер. Осы арада Арман мырза, айтыңызшы, бұл бізде енді Қазақстанда жасыратын жоқ, көп адамдардың наразылығын тудырды. Трансплантациялау, ол мәйіттік жаңағы донорлық, өмірлік донорлық деп жатырсыз. Шетелдік осы донорлық деген түсініктің Қазақстанмен салыстырудағы айырмашылық ерекшеліктері қаншалықты қазір мысалы өйткені, біз қазір оған тоқталамыз жаңа мәйіттікке адамның өзінің келісімі берілу керектігі деген сынды. Ол жаңағы басқа мемлекеттермен салыстыратын болсақ, емін алатын болсақ, Беларус мемлекетін алатын болсақ, ол жерде көбінесе мәйіттік донор көп дамыған. Біз қазақстанмен салыстырғанда ол жақта күту парағында біздікіндей көп адам тұрған жоқ. Оларда өткені мәйіттік донор көп дамыған, мықты дамыған. Осы жайында жаңаны айтайықшы, дінді жағынан қарсы болып жатқандар өте көп. Және оған көбі менің келісімсіз мәйіттік донор тізіміне қосып қойған дегенде адамдар табылып жатты. Бірақ олай емес. Адам мәйіттік донорлыққа өзі кезекке өз келісіммен ЕГОВ кезет сайты арқылы
тұра алады, дұрыс қой? Бұл жерде бана донорлыққа келісім немесе қарсылығын білдіру дейді. Яғни егу порталы арқылы өзінің келісімін немесе қарсылығын білдіре алады. Бұл жерде ешкім ол кісіні донорлық ретінде қабылдамайды, мәжбүрлей алмайды. Енді біздің елімізде банағы сұрап алу келісім презумпциясы дейді. Яғни бас ми өлімі тіркелсе, яғни Құдай сақтасын бір кісіде бас ми өлімі тіркелсе, ол жерде туысқандарынан рұқсат сұралады. Рұқсатынсыз, туысқандарының рұқсатынсыз ешбір орган алынбайды. Яғни ол бірінші жағдай. Екінші жағдай банағы егов порталы арқылы өзінің келісімін немесе қарсылығын білдіре алады. Осы екі жағдайда ғана орган алынады. Егер де туысқандары қарсы болып жатса, біздің елімізде ешқандай орган алынбайды. Енді екінші жағдай айта кететін жағдай, яғни трансплантация елімізде тек қана мемлекеттік медициналық мекемелерде ғана жасалынады. Яғни елімізде 5 трансплант орталығы бар. Яғни ол біздің орталық, бана ұлттық ғылыми онкология орталығы дейді. Алматы қаласында бар, ұлттық ғылыми хирургия, Сызғанов атындағы хирургия орталығы, ана мен бала орталығы бар, кіші жастағы балдарға трансплантация жасайды. Кардиохирургия орталығы бар, жүрек трансплантациясымен және бана Шымкент пен Ақтөбе қаласында бүйрек трансплантация жасайды. Осы орталықтың барлығы тек қана осы мемлекеттік медициналық мекемелерде. Енді айтшы, жалпы кім донор бола алады және де донор болу үшін қандай анализдер тапсыру керек? Яғни донор ретінде біздің елімізде тек қана туыстық трансплантация жасалынады. Бөтен адам, былай айтатын болсақ, досы, көршісі біздің заңнама бойынша донор бола алмайды. Тек қана туысқандар. Яғни одан бөлек туысқандығын дәлелдеу үшін елімізде этикалық комиссия бар. Банағы донор мен реципиенттің арасында туысқан ба, шын мәнінде туысқан емес пе, оны тексеретін бөлек комиссия болады. Яғни ол трансплант орталықта ешқандай бағынбайды. Бөлік комиссия, сол комиссия тексереді. Яғни туысқандардың кім көбінесе болады? Бана ата-аналары, туған бауырлары, яғни апасы, інісі, ағалары, қарындастардың, және де папасы мен анасының, бана әкесі мен анасының, соның туған бауырлар және оның бала-шағалары болады. Былай айтқанда двойөрдіне дейді, солар бола алады. Яғни бөтендерден ол жерде бана күйеу мен әйел ғана бола алады, бір-біріне бере алады, және туыс еместерден. Және де ол жерде екеуінің некеде тұрған уақытына қарай, қанша жыл некеде тұр. Қанша жыл болу керек? Кем дегенде 3 жыл болу керек. Неге? Не үшін? Өткені, мысалға бір кісі ауырып жатып, бүйрекке мұқтаж болса, ол жерде қарайды. Біреуге үйлене салу мүмкін, сол себептен бана неке қию куәлігін алып береді. Қанша жыл бірақта тұр, қашаннан бері ауырат, диализде жүр. Немесе ортада бала бар ма, жоқ па, оның барлығы тексеріледі. Яғни кез келген адам біздің елімізде донор бола бермейді. Ол не үшін? Яғни бана донор мен реципиенттің арасында сатып алу, сату болмас үшін құрылған бұл комиссия. Яғни шетелде қалай жасалынады? Әр елдің өзінің мемлекетте өзінің комиссиялары болады. Яғни Турцияда бар бана этикалық комиссия, банағы кода деп аталынады. Кореяда бар. Оларда бана достары да, көршілері де донор бола алады. Яғни альтруистік донорлық дегенде қарастырылған. Яғни біреу көріп қалды, мұқтаж болса, жанашып бергісі де келетіндер болады. Ондай да шетелдерде жасалынады. Енді ол жерде банаға комиссия қарастырады. ДНК-лық тексерістер жасайды. Ол бана арасында ең басты трансплантацияның қағидасы ол донор мен реципиенттің арасында сатып алу сату болмау керек. Яғни Стамбул декларациясы бар, бүкіл дүниежүзінің қолданатын декларациясы. Сол комиссияның мақсаты екеуінің арасында сатып алу сату жоқ екенін дәлелдеу керек. Енді шетелде айтып кеттіңіз ғой өзіңіз, Манчестер университетінде осы трансплантация мен жалпы бүйрекке байланысты ауруларға балама жолдарын тауыпты ғалымдар зерттеген, және де ол оң пікір жинап жатыр. Жалпы бізде осындай балама түрлері зерттеліп жатыр ма, сол кезектегі адамдарды санын азайту мақсатында? Енді қазіргі таңда ол біздің елімізде балама әдістері еліміз әлі ойлап табылған жоқ. Қазіргі таңда өздеріңіз білетіндей осы Наурыздың 21 күні Америка құрама штаттарында, яғни гені модифицированный шошқа дейді. Соның бүйрегін алып, адамға салды. Алдында эксперимент жөнінде жасалған болатын. Бұл уже 2 жыл бағанағы шошқаның бүйрегін алып, бас ми өлімі тіркелген науқасқа бүйрек салған болатын. Ол эксперимент ретінде. Енді осы Наурыздың 21-інде жаңа статья шықты. Сол статияда осындай
тірі адамға мұқтаж, диализде жүрген мұқтаж адамға, бағана геномодифицированный шошқаның бүйрегін салып, қазіргі таңда сол балама әдістері оң нәтижесін көрсетті. Енді одан бөлік бағанаға бионическая почка дейді, яғни бағана аппарат ойлан табылған, ол әлі практика енген жоқ, ол эксперимент жүнде жасалып жатыр, адамға да әлі эксперимент жасалған жоқ, ол бағанағы аппарат, бағана трансплантация секілді адамға енгізілет, яғни қанның ағысыменен өзі бағана зарядталады, жұмыс істей береді. Ондай да балама әдістері бар, ол енді қазіргі таңда әлемде кеңінен қолданып жатқан жоқ. Бізге осы мәселе көтерілгенде көбінің көкейінде діни тұрғыда бұған тыйым бар емес пе деген сауал қойылған еді. Дәл осы сұраққа Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының қызметкері Елбек Тасболатұлы мәлімдеме жасады. Видеоның назарларыңызға ұсынайық. Шариғатымызда трансплантацияға, яғни ағза ауыстыруға рұқсат беріледі. Оның белгілі шарттары бар. Тірі адамнан тірі адамға немесе қайтыс болып жатқан адамнан басқа тірі адамға ағза ауыстырудың белгілі шарттарымен рұқсат екендігін білеміз. Осы жөнінде ағза ауыстыру үкімі деп Қазақстан мұсылмандар діни басқармасына қарасты фатуа кезетті сайтында пәтуа шыққан болатын. Шарттарына келетін болсақ, мысалы қайтыс болған адамнан тірі адамға ағза ауыстырудың шартына келетін болсақ, тірі адамның тірі кезінде, немесе қайтыс болар адам тірі кезінде сол ағзасын беруге, ризалық беруі, және бұл сауда мақсатында болмауы, және осы жайындегі ота жіті қадағалануы белгілі немесе құзырлы тараптармен жіті қадағалану керек. Адамның, марқұмның іші босап қалатындай барлық ағзалар алып қойылмау керек. Және нақты өлім жағдайы бекігеннен кейін ғана сол дене мүшені алуға кірісу керек. Жалпы бір адам жеті адамның өмірін құтқара алады деп ЕГОВ сайтында да осы тақырып аясында жазылған ресми ақпарат бар. Толық өзіңіз құрметті көрермен ЕГОВ сайтына кіріп танысып алсаңыз болады. Біз енді сіздердің қарауларыңызда болған реципиент Ермек Қалпаев мырзамен қазір тікелей бейне байланыста тұрмыз. Өзімен сөйлесіп қазіргі қал жағдайын білсек дейміз. Ермек мырза, қайырлы таң. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Ассалаумағалейкум. Ермек мырза, осы трансплантациядан кейінгі қал жағдайыңыз қалай? Жалпы осыған қалай бел будыңыз, қалай шешім қабылдадыңыз? Айтыңызшы, ұзақ күттіңіз бе донорды? Е, ұзақ болғанда сол 19 жылдан бері ауырғалымды бері сол неде тұрдым. Күту парақшасында тұрдым. Бұл 19-дан бері 4,5 жылдай диализ алып жүрдім. Ал қазіргі қал жағдайыңыз қалай? Қазір Аллаға шүкір, осы январдың 28-інде ота жасалды. Қазір Аллаға шүкір, бәрі жақсы, сол апта сайын уақытылы анализін тапсырып, бәрі жақсы. Енді осы арада біздің студиямызға келіп отырған Арман мырза, Мейлс мырза, оның әріптестеріне өзіңіздің енді бұлай жекеде айтқан шығарсыз, алғысыңызды айтсаңыз болады. Е, әрине, Мейлс Нұрсейтович, Саид Абдуркаримович, Арман Мұратович, Мұхтар Нұрланович деген кісілерге өте алғысым шексіз. Ол кісілерге әрине, өздерінің жұмысын өте жақсы көретін кісілер, өздерінің жақсы жұмыс істейтін рахметін айтқым келеді. Қалай етіп болды, енді. Қалысым шексіз ол кісілерге. Енді сіз қазір немен айналысып жатырсыз, қандай жоспарларыңыз бар? Енді қазір айналысқанда екі ай болды ғой неде, әлі бір үш ай неде
қарауда жүрсіз. Қарауда, иә, жүрмін. Одан кейін көріп жатамыз, денсаулыққа қарай, ары қарай бәрі жұмыста неге. Ермек мырза, біз сізге өзіңіздің ойлаған жоспарларыңыздың бәрі жүзеге асын деп тілейміз. Ауырмаңыз, денсаулығыңыз мықты болсын, байланысқа шығып уақыт бөлгеніңізге алғыс айтамыз өзіңізге де. Рахмет. Аман жүріңіз. Күніңіз жақсы өтсін. Арман мырза, Нұрыс мырза, осы бір өздеріңіздің реципиенттеріңіздің жағдай жайында қысқаша айта өтсеңіздер, 4.5 жыл күтіпті. Күту парақшасында болдым дейді. Бұл жерде бұл кісіге, яғни Ермек мырзаға бағанағыдай мәйіттік бүйрек трансплантация жасалынды. Яғни бұл жерде бана күту парағында тұрған пациенттердің бұл жерде кімге салыну керек екенін біз білмейміз. Яғни бұл жерде бағанағы арнайы бағдарлама бар, тренинг бағдарламасы дейді. Сол бағдарламада бана мұқтаж пациенттердің барлығы тізімі тұрады. Яғни және де ол кісілердің бана ашеле гистосовместимс сынамасы тұрады, анализі. Сол бағдарламада. Енді мәйіттік донор пайда болған кезде бана донордың қанын алып бағанағы тренинг бағдарламасына салады да, сол бағдарлама автоматты жүйе бойынша бана сәйкестік бойынша, ашеле гистосовместимс бойынша, қан тобы бойынша мұқтаж пациенттерді таңдайды. Кімде сәйкестік көп болып, сол пациентке трансплантация